Ер түріктің бесігі саналған Түркістанда 33 мектеп 111 бала бақша бар. Оларда 47 мыңнан астам оқушы оқыт. Ұзақ уақыт бой онлайн оқыған шәкірттер жаңа оқу жылында алтын ұя мектептермен қауышып мәре сәре. Әсіресе ұстаздармен 100-500 кездескен оқушының қуанышында шек жоқ. Соңғы жылдары киелі мекенде жекеменшік мектептердің де саны артқан. Білімге жауаптылар бұл ата-ана сұранысын өтеудегі оңды нәтиже дейді. Бабалар байыз тапқан Түркістанда білім сапасын артыруға ерекше екпін берілуде. Адами әлеуетті дамыту бөліміне жаңадан келген Ораз Күл Қолдасыва облыс орталығындағы білім мекемелерін аралап, барды бағамдап, жоқты түгінде жұмыстарына білек сыбана кірісіп кетті. Басты мақсатымыз бәсекеге қабілетті білімпаз шәкірт тәрбиелеу, дейді қаланың бас ұстазы. Әрбір мектептің мектеп басшысы бар. Бұл мектептің бәрі мемлекеттік мекемелерде басшы болып отырғаннан кейін осы жердегі барлық мұғалімдердің сауаттануы, оқушылардың сауаттануы тікелей осы жердегі ұйымдастырылу, сол жердегі жолдауды қарап өз ойларын айту, аптасына бір рет қойуды мен қазір талап етіп отырмын, дәл қазір. Аптасына бір рет қарап, барлығы жолдауда талап қалай, біздің жұмыс жасап жатқан, келіп тұрған, тоқтап тұрған жеріміз қалай. Неліктен сонша дүние мемлекеттен бөлініп жатыр, оны әрбір мұғалім сезіну керек. Әрбір мемлекеттің бөлінген қаржысына біз жауап бере алуымыз керек. Ал оның ар жағында тағы да біздің болашағымыз балалардың өмірі, білімі, ертең шығар биігі тұр. Сондықтан мен қазіргі талабым осы жолдауды әрбір аптасына қарап, ол жердегі қаралып жатқан жұмыстар мен балалардың тәрбиесі, тәліміндегі мөлшерлі жасап жатқан еңбектерінің нәтижесі. Қазір күмбезін күн сүйген шаһарда 16 жекеменшік мектеп бар. Оларда 5000-ға тарта шәкірт тәлім алып жүр. Солардың бірі таяуда ғана айқара есік ашқан 1000 бала мектебі. Заманауи жабдықтармен қамтылған оқу ұясында қазір 250-ден астам оқушы 2 ауысымда оқиды. Балалар мұнда алаңсыз білім алып, 4 мезгіл тамақтанады. Біз бұл мектепте барлық адамдар жақсы оқиды. Біз өскенде отан қорғап өсуіміз керек. Біз өскенде мемлекетті басқаратын адам болуымыз керек. Бұл мектеп маған ұнайды. Бұл мектептің апайлары да жақсы. Апайлар бізге өте жақсы тәлім беріп, бізге жақсы тәрбие береді. Біз сабағымызды жақсы оқимыз. Сабақта мен үнемі белсенденіп отырамын. Сабақта апай бізге үнемі математика пәнінен сабақ береді. Сол кезде мен сабаққа өте жақсы қатысамын. Бұл мектеп жұмыс басты атана үшін ыңғайлы. Оқушылар түске дейін негізгі сабақтарын оқиды, түсауа үй тапсырмасын орындап, түрлі үйірмелерге қатысады. Болашақта білім ұясының басшылығы мың бала мектебінің оқушыларын мыңға жеткізбекші. Педагогтарымыздың барлығы жаңартылған білім беру бойынша білікті курстарынан өткен, және 5 ғылыми дәрежесі бар, магистр дәрежесі бар. Енді біздің оқушыларымызбен мақтанатын мектепте ақылы және ақсыз үйірмелеріміз бар. Соның ішінде былтырдан бері кеше 14-ші қазан күні республика көлемінде өткен тайквандодан 6 оқушымыз 1-ші және 2-ші жүлделі орындарға ие болып келді. Және бірмелері бар, содан 2 4-ші сыныптың 2 қызымыз олар да жүлделі орындарға ие болып келді. Бастауыш сыныптарға 30 педагог сабақ береді. Олардың 5-еуінде магистрлік дәрежесі бар жоғары санатты мұғалімдер. Әсіресе байырғы ұстаздар көп екен мұнда. Олар жас мамандарға ақыл кеңестерін аямайды. Көңіл қуантты Махия Аманова сондай білікті маманның бірі. 28 жылдан бері бастауыш сынып оқушыларын оқытып жүр. Мен осы мың бала мектебі былтырғы оқу жылына жаңа басталды. Бейл екінші оқу жылын жасы оқып жатырмыз. Негізінде бұл қалқы негізі жеке мектептерге баға беретін қалқ. Атандардың барлығы, бұлтыр мысал бізде аздау бала болды. Ал бұлтырғы нәтижемізге қарап, бейл бізде екесе, үшесе бала көбейді. Сондықтан да бұл атаналар да, бала да, қалқ та түсініп жатыр. Өйткені жеке мектепте нәтиже көрсету үшін жұмыс жасайды. Мұғалім де, барлық мектепте мұғалім солай. Бірақ мынау мектепте өте жауапкершілік күшті болады.
Жалпы Түркістан облысында 57 мектеп салынып жатыр, соның 15-і жаңа оқу жылында пайдалануға берілді. Білімге жауаптылардың сөзінше 2022 жылы 3 ауысымды және апатты жағдайдағы мектептерден түбегейлі құтылатын боламыз. Түркістаннан Гүлсінат Қалмырзағызы, Мұрат Әдінаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.